Кентау қаласының жаңа әкімі Әбдібақыт Мақұлбаев қалаға қарасты Қантаға ауылының тыныс-тіршілігімен танысты. Ауыл әкімі Әбу Құрқанбаев қала әкіміне ауыл жайында мәліметтер беріп, алдағы жасалар жұмыстары жайында да мағлұматтармен таныстырды. Ауылдағы ауруханалар мен білім әлемін тексерді. Жаңадан бой көтерген нысандардың құрылысымен де танысып, ауыл тұрғындарымен жүздесті. Олардың мазалап жүрген сауалдарына құлақ түрген қала басшысы шешімін табамыз деп халық көңілін басты. Себебі шешілмейтін түйін жоқ. Кенді кенттің басшысы алдымен ауыл әкімдігіне бас сұқты, онда ауылдың бар мәліметімен танысты. Ауыл әкімі Әбу Құрқанбаев ауыл тұрғындарын күнделікті тұрмысымен таныстырып, олардың қазіргі таңда атқарып жатқан жұмыстарымен де құлағдар етті. Айтуынша тұрғындардың көбісі уақыты жұмысында істейтін көрінеді. Ауыл әкімдігіне қарасты орналасқан 1936 жылы салынған екі қабатты үй мен қантаға алаңында орналасқан ғимаратты жөндеуден өткізуге ұсыныс білдірді. Одан кейін жастардың көбісі бізде уақытылы. Қаншада? Енді жалпы уақытыда ресми түрде 216 адам жасап жатыр. Енді былай ресми кетпегенде олар мекемелерде істеп жатқандар да олар. Былай кеткендер де бар. Ауыл әкімінің мәліметімен танысқан қала басшысы ауылдағы отбасылық ауруханасында жайық күйімен таныса кетті. Ондағы жылу жүйесінің нашарлығына көз жүгірткен қала басшысы бас дәрігерге ескерту жасады. Сонымен қатар өткен жылда орта жөндеуден өткен ауыл клубы мен ондағы кітапхана жұмысымен де танысты. Онда жас буындарымыздың бос уақыттарын тиімді пайдалануға жағдайлар жасалған. Елбасының 100 мектеп 100 балабақша бағдарламасы аясында ауылда салынып жатқан 140 орынды балабақша құрылысымен де таныса кетті. Ауылдағы нөмір 6-шы Александр Сергеевич Пушкин атындағы Кентау қаласының әкімі тұрғындармен кездесті. Онда ауылдағы ахуалды мәселелер талқыланды. Мәселен, ағын су тапшылығы, жылу мәселесі. Яғни тұрғындар ауылды орталық жылуға қосуды сұрайды. Сонымен қатар балаларға арналған ойын алаңшаларын орнатуды тағысын тағы. Мына колонкадан біздің осы мына қантаға колонка жүргізген ауыз суға. Ол төменгі асфальттың бойында бар, ар жағында жоқ. Мына үш төрт жыл болды, қазір қыс деген мына жылдан жылға қатып келеді. Өзі аязды, өзі қары қалың. Мына жасым менің 68-ге келді. 8 жасымнан су тасығанда қазір 60 жыл болды. Су тасып жүргеніме. Әкемнің баласы болып жүріп су тасын, енді немерелерінің атасы болып жүріп тасып отыр. Енді осы бір азаптан құтылсақ дейміз. Кездесуде Қантаға ауылына қарасты Сарбас ауылының тұрғындары көлік жүретін көпір салып беруді ұсынды. Себеп онда 100-ге тарта отбасы өмір кешіп жатыр. Екі көлдің ағын су ағатын тастақтың үстінен салуды сұрайды. Өткені жылда қар кетісімен қарапайым халықтың салған көпірін су шайып кетеді. Ауыл тұрғындарының арыздары мен сұраныстарына құлақ түрген қала басшысы алдағы уақытта шешімін табамыз деп тарқасты. Лайым ауыл тұрғындарының мәселелері қараусыз қалмайды деген үміттеміз. Жан Әлімбаева, Ержан Бибітов, Тұран Түркістан.